Басты мақсаттары тұтынушылар құқығын қорғау. Жетісу облысы бойынша халықпен жүргізілген ақпараттық ағарту жұмыстарының қорытындысы жарияланды. Азық-түлік өнімдері сапасы мен қауіпсіздігі бойынша сараптама жүргізген Маңғыстау облыстық тұтынушылар құқықтарын қорғау қоғамы бірлестігі бұл арнайы жоба аясында елімізде әрбір өңірден әлеуметтік маңызды 15 тауар бірлігі жете тексеріліп, сынама нәтижелері баға арқылы таратылды. Өнімдерді тексеру құпия сатып алу арқылы жүзеге асырылды және тек аккредиттелген зертханаларға сеніп тапсырылды. Жетісу облысында тұтыну тауар ларынан 2 өнім ал азық-түлік өнімдерінің 38 үлгісі сатылып алыныпты. Нәтижесінде бір қатар кемшіліктер анықталды. Кейбір өнімдердің шығу тегі түсініксіз болып, өндірістің атауы мен мекенжайы туралы ақпарат болған жоқ. Сертификатсыз және сәйкестік туралы декларациясыз сатылымға шыққандары да бар. Тоғытері тұтынушылар құқықтары бұзылған тұстар баршылық. Ақпараттық материалдар көлемді, яғни 4000-нан астам белгі, 2 фотосурет және 2-ден астам гиперсілтемелер берілді. Тексеріс қорытындысы бойынша тұтынушыларға да, кәсіпкерлерге де кеңестер, ұсыныстар, ескертулер жазылды. Бір тауарда өзіміздің мемлекет тілінде ешқандай ақпарат жоқ. Содан кейін жаңағы айтып өтті, стафилококк табылды кейбір тауарлардан. Содан кейін кейбір дүкендерде тек қана қытай тілінде ғана болды ақпарат. Оның бәрін біз жаңағы тайны покупатель дейді ғой. Сол ретінде барып тауарларды сатып алып, сайысқа өткіздік.